академиялық мәтіннің түрлері және олардың құрылымы. Мәтін түрлері: оқулық, газет мақаласы, журнал мақаласы, баяндама, онлайн құжат, кесте, сурет, сызбалар жатады. Оқыған материалдың сенімділігіне шүбә келтірмес үшін мына жайттарды білген жөн. Біріншіден, студент материалды кімнің жазғанын білу керек, оның авторы осы тақырып бойынша білетін адам болуы керек, автор белгісіз материалдардың сапасы төмен, және оларда дұрыс емес ақпарат берілуі мүмкін. Екіншіден, материал ескі емес пе? Кейде ескі мәтіндерді оқуға тура келеді. Дегенмен де жаңа мәліметтер сенімдірек болады. Үшіншіден, бір жақты пікірлерді ұстанудан сақтану. Бір жақты пікірлер негізінен бақта жиі кездеседі. Төртіншіден, материалдың негізгі дерек көзін табуға тырысу. Материалдар өзге авторлардың сілтемелерінен табылса, ол материалдардың дәлелді екеніне сенімді болу үшін осы материалдардың дерек көзін тауып қолдану қажет. Академиялық тұрғыдан сенімсіз материалдарға мыналарды жатқызуға болады. Газеттер, тіпті көлемді мақалалар жариялайтын Егемен Қазақстан, Жас Алаш және тағы басқалары. Екіншіден, журналдар, Жалын, Парасат және тағы басқалары. Үшінші, компаниялардың және кәсіпорындардың веб-сайттары. Төртінші, қоғамдық мекемелер мен қайырымдылық қорларының сайттары. Бесінші, студенттердің эсселері мен жазба жұмыстары. Және тағы басқалары. Ғылыми бағытта жазылатын жұмыстардың ерекшелігі мынадай. Ғылым – заттардың, құбылыстар мен процестердің ішкі болмысын, табиғатын ашып көрсететін, олардың даму заңдылықтарын, байланыстарын ашып, даралап тұжырымдайтын шынайы ақиқат. Ғылыми стильдің ерекшелігі мынадай. Бұл стильдің негізгі ерекшелігі ой күрделі баяндалып, анықтама, дәлелдеме және формулаларға негізделуінде. Біріншіден, жазба стилінің бір түрі. Екіншіден, логикалық оймен жазылуы. Үшіншіден, терминдердің қолданылуы. Ғылыми стильдің құрылымдық жүйесі мынадай. Ғылыми мәтін, мәтін құрылысы, авторлық бағалау, ғылыми зерттеудің мақсаттары мен міндеттері, ғылыми мәтіннің сыртқы элементтері, кіріспе, негізгі бөлім, қорытынды. Ғылыми стильдің мазмұндық белгілері мынадай. Нақтылық, объективтілік, қисындылық. Зерттеу объектісі зат немесе құбылыс ғылыми негізде сипатталып, дәлелдеуді қажет етеді. Қазіргі зерттеулерде мәтін көлеміне орай бірнеше түрге ажыратылады. Ірі топ бұған монография, оқулық, лекция курсы, тағы басқалары. Орта топ баяндама, мақала, лекция. Кіші топқа баяндама тезистері, аннотация, резюме, рецензияларды жатқызуға болады. Ғылыми мақала – ғылыми тілдің ең бір дамыған және еркін жанры ғылыми мақала болып табылады. Мақаланың еркіндік сипаты онда қамтылатын материал мазмұнының құрылымынан мәтіннің логикалық ұйымдасу, коммуникативтілік мүшелену тәртібінен тақырыпты таңдаудан көрінеді. Ғалымдар мақаланың жеті түрін көрсетеді. Деректерді ықшамдап баяндау, ғылыми нәтижелерді кең баяндау, ғылыми әдістемелік мақала, тарихи ғылыми мақала, теориялық мақала, пікірталастық мақала,
жарнамалық мақалалар. Ғылыми мақала жазудың басты әдістерін үш мәселе төңірегінде қарастырамыз. Жазуға дейінгі дағдылар, жазу кезіндегі дағдылар, жазудан кейінгі дағдылар. Жазуға дейінгі дағдылар дегеніміз, жазуға дейінгі дағдыларда ойлау, есте сақтау, тақырыпты логикалық бөліктерге ажырата алу және ауызша жеткізе білу тәрізді әрекеттермен байланысты. Сондықтан практикалық бағытта орындалатын тапсырмалар осы мәселелердің айналасында іске асуы тиіс. Солар бойынша дағдылар қалыптастыруды көздейді. Жазу кезіндегі дағдылар жазбаша ғылыми қарым-қатынас барысында қолданылатын әр түрлі мағыналық құрылымдарды үйретуге арналады. Жазудан кейінгі дағдылар редакторлық жұмыстар өз жұмысына басқаның көзімен қарай білу, жазба жұмыста кездесетін стилистикалық, функционалдық белгілерді нақты айқындау, тағы басқа дағдылар жазудан кейінгі дағдылар қатарына жатады. Бұл кезеңдегі жұмыстар негізінен мәтіндермен жүргізіледі. Дәріс алушы дайын мәтіндерді функционалдық және коммуникативтік белгілеріне қарай ажырата білуі керек. Бұл дағды әр түрлі редакторлық немесе стилистикалық өндеулер негізінде дамытылады. Бекіту сұрақтары. Академиялық мәтіннің түрлері, академиялық мәтіннің құрылымы, ғылыми мақала жазудың басты әдістерін атау, ғылыми бағытта жазылатын жұмыстардың ерекшелігі қандай? Қолданылған әдебиеттер Квиценя, Жусупова,